Кармакшы ауданында Таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясы аясында Жеңіс саябағына тазалық жұмыстары жүргізіліп, маңы абаттандырылды. Экоакция аясында саябақтың аумағына 100-ден астам тал шыбықтары егіліп, айналасын қоқыстан тазартылды. Бұл жұмыстарға аудан ардагерлері, белсенді жастар және мәдениет саласының қызметкерлері атсалысты. Әрбір азамат туған елдің жердің көркеюіне, гүлденуіне және сол өлкенің таза болуына атсалысу, еңбек қылу біздің және болашақ ұрпақтың борышы деп білемін.